все сгорело вот это. Дом у меня, правда, целый. Ну, нефтебазден горкту. Стрелайт его, шишка. Вот, все бежал, вот торгаю. Жанган, ол күшті жанат, шишка. Сынула, атылғанда шат. 10 мыңдық та. 2 миллион 600 мың жанып кетті. Отсюда пришел, перекинул к нам и пошел. Әкім ретінде өте. Әкім ретінде өте берем. Жап жасыл қайыңдар, ақ қайыңдар бәрі кетті ғой, бәрі кетті. Жап жасыл еті әдемі, тамаша. Таза ауасы, бәрі келген адамдар бәрі қызығатын. Ой, қандай ауасы, тамаша, тамаша деп. Жоқ, бітті, кетті. Чес, осын милиция тәді басқасы. Кетіндер, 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 кетіндер. Мынау нефтебазден қорқты ғой. От шапса. О, я мне уже 100 метров. Со, если оған от түсе, дым қалмайды деп, қашындар, қашындар. Қап-қара түтін кіргізбеді, түн шығу өйлесіндер деп. Орман міне ана жақтан келді ғой, ана жақты. Жел, алып келді ғой, айдық жел дауылады. Басаман қай жерде? 50 шақырым ба? 60 шақырым ба? Деті 60 шақырымда лес қоздан жанды, содан сөндіре алмай бізге келді ғой. Мен өрт болған күні әкемнің туысқандары қайтып, соқысыға бардым мен, Рудныйға. Екісі күні өрт басталды, бірақ өртті сөндірді деп ойладық қой. Таңертең енді тұрсақ, жолдасым айтады, мынау өрт әлі сөнбепті ғой деді. Бірақ ол мені тоқтатқан жоқ, тоқтатса мен үйде қалар ма едім. Тоқтатпағасын мен кете бердім, енді ана кісінің жылына барып келейін деп. Басаманда болды. Ол біздің жаққа келіп қалады деп ойладық па? Ойлағанда жоқ, біз былай болады деп ойладық па біз? Негізі заготовканы күзде жасайды, күздің салқын кезінде, октябрь сол кездерде жасайды заготовка, ағаштан орман несін. Бұлар қазір жасаға болады. Өрт енді мынадан келмеген, былай келген өрт. Ан жақтан жанып келеді ғой. Бірақ біздің үйге былай келгенде, сеновал жанған, былай біздің үйге түскен. Ана қора өзімен өзі жанып отыр, одан келмеген. Аман ана жақтан, ан жақтан келген. Мына жақтан келіп, былай кеткен ғой. Түсініксіз. Сонда ана ағаштан... Одан шығып келмеген мұн жаққа. Ана шишкалар ұшады деген ол қалай ғой? Бір шақырым. Шишка атылады, ысқырып, ұшып келеді ол. Например, шыстырлайды ғой, шишка жақ... Жаңған ол күшті жанады шишка. Шишканы жаққанда атылады. Как? Құрақтар атылады да, сұн ола атылғанда ұшады. Жан жаққа ұшады. Ағаш сияқты жанады ғой ол ағаш сияқты. Мұнда, например, мың шақты шишка болса, олар бәрі атылады жан жаққа. Бір шақымға шын шығып кетеді олар. Солар шоғы деп... Биыл шишка дегенің күшті болды, көп бол. Биыл шишка әдемі болды, көп өсті, тамаша өсті. Пристройка не, ойланыз, как его, стекловат. Стекловатқа тисе, бітті стекловат ол кетеді, мақым кетеді. Оған бір 15 минут жетеді, алып бітті өліп көлден. Здравствуйте. Вот он где-то горел. Я его сам тушил и из-за этого не загорелся. Сколько времени горело? Таня, подержи. Таня, всю ночь что-то горело. Как-то. У меня я перед пожаром набрал баллон воды, вот этот полный, вот там дом начал нам гореть. Я вот тут бегал всю ночь, вот эти все вот тут заливал, тушил, чтобы дом не загорелся, не дай бог. С этого дома искры летели, еще на чердак. Ну все заливали, все поливали. Дежурили всю ночь до утра, так еще на следующую ночь там тлело, все горело. А вообще страшно было, да? Да, конечно, страшно. Что ж, не страшно. Мы это уехали из-за того, что дым. Осы үйге көшіп келген 17 жылы январдан келдім. Үйдегі бүкіл нәрсе, телевизор екі. Мебель, диван. Енді жаңадан алған бәрі қыл жаңадан. Кухонный гарнитур, спальный гарнитур, ковры бәрі кетті. Мынау металлом ғой. Төбеден түсіп жатыр. Енді бұны тапсырам, бәрі алып кетеді. Қанша өтсе де
Басқа бәрі жігіттер келеді де, балалар алып кетеді, тапсырады. Жарамайды, міне. Но мойшаның нелері ғой, мойша болды, гараж болды, кухня болды. Горит, да? Что думаете, поможет? А здесь был гараж. Вот гараж, это соседское все. Вот. Вот здесь у нас летняя кухня была. Здесь дом жилой. Там у нас получается надворные постройки. Это вот сарайки. Вот, пойдемте, пожалуйста, вот. Вот надворные сарайки, вот огород. Вот что осталось у нас вот. Вот здесь вот. Ну, да, как бы. Целый, да, да, огород у нас вот, что вот, вот. Вот эта вот часть осталась. Угу. Вот сарайки, вот там вот дворные постройки. Вот, вот, пожалуйста, смотрите. Вот. А дома нет. Там сколько комнат было? Получается, две спальни, зал, кухня, кочегарка. Ну, у нас, получается, как бы мы хотели санузел, но как оно непонятно. Банька, не банька, вот в этой части, получается, мы хотели. У меня дочь здесь жила. Мы сами жили. Газ было? Нет, не было. Мы хотели вот это вот все вот самое. Вот они купили дом в рассрочку. Ну, вот так вот. А так вот то, что мебель, вот это вот все, все там осталось. А что делать? Такая жизнь. Но шахмат пен немерелерім ойнаушы еді. Сол соларсын бәрін алған нәрселерім ғой енді жинаған. Сол мынау енді. Сол кезде үйде біреулер болды ма? Сіз ана жақтан келдіңдер? Жоқ, үйде шық қалай. Бәрім мына жерде ешкім болған жоқ, бәріміз қуып шықты ғой. Сол мынау енді үйім. Мына жақта кухня болды. Мынау газовый не салған былтыр. Рахаттанып отырып, мына жерде не болды? Бәрі автоматика деп, мына жерде жаңа холодильник болды үлкен. Соны алғанбыз. Сосын морозильник болды. Тағы да бір холодильник болды. Кішкентай. Сол мынау спальнямыз ғой енді. Сосын ана ақшасы болды. Қанша? 2 миллион ақшасы болды. Анау, иә. Немерелерім, ей, ұлыма, ұлым берген ғой. Мама, ма, сақтай, сен сақтай тұрш деп. Сол. Соны мен білмеймін, ол шипанерге тыққан қай жеріне қойғанын білмеймін. Маталарының арасында дейді. Сөйлеп нетіп атыр ғой. А мен телефон дұрыс істемейді. Таба алмадым, бәрі кетті. Қазір үйіңізге қарап жүрегіңіз ауыра ма? Енді. Жүз тауығым өліп қалды. Мен өзім бизнесім ғой істеп жатқан. Мен жинаған ақшаларым өзі өртеніп кетіп отыр. Қанша ақшаларың жаңа аға айтып жатыр, 2 миллион дейді. 2 миллион 600 ағаң айтып жатыр. 2 миллион 600-ын қайтесің? 2 миллионды айтсаң жарайды ғой деді. Оның күйігін алып шықтым. Алып шыққанда енді ешқайда көрсете алмаймын. Ортаға кезін анау жанбаған бір мынандай бетін алып шықтым. Төсектің астында. Соны таба алмады ғой. Үйге келгенде уже балам да таба алмады. Бақырып жатыр. Мама, тыққан ақшаң қайда? Қайда? Өрт болып жатыр. Бітті бәрі, кетті үйіміз жанды деп. Сүйдеп ұлым жылап жатыр. Мына жақта, ана жақта тұрып мен жылап жатырмын. Күйгені қалғаны бар. Үйде сақтап қойдым. Жүріңіз, көрейікші сол ақшаны. Біз тұрған үйде тұрып жатырмыз әзірше. Мінекей, қалған ақшам. Көрсетейін, ашып қазір. Күлі ғана қалған. Не істейміз енді? Жылап-жылап қойдым, не істеймін енді? Не? Міне, қалғаны. 10 мыңдықтан жинағаным. 10 мыңдықтан. 2 миллион 600-ым жанып кетті. Үйден кет, тұрма бұл жерде, әйтеуір арғы бетте бір таныс Мұрат деген жолдасының үйіне барып, қондық қойымызды сонда алып бардық қорадан. Бір әтеш, сосын иттің өзі күйген, бірақ аман әйтеуір. Жүні күйіп қалғанда, аяқтары күйіп қалған.
ақырындап жүріп-жүр үрет. Қойларыңыз, мына қойлар ғой. Осы қойлар, осы аман қалған. 13 төлдеген, төлдемегендері де бар бұның ішінде. 13 бас па, уже ұмытта қалдым. Қазір кеше ана жазғы суға барғанда немеремнің атын ұмытып қалдым. Уже до того, уже нервы бітті. Тут в Калининском лесничестве площадью 3 гектара. У нас временных питомников у нас вот в Калининском лесничестве 3 гектара. 2 года мы выращиваем здесь. Потом вот уже когда 2 года вырастили, например, и перед посадкой весной мы их выкапываем и высаживаем в гослесфонд уже идем. Укрываем щитами, чтобы от солнца, например, как солнце не обжигало, чтобы. Это типа защитные, да? Да, да. Ну вот видишь, специально как чтобы. Потом, например, это все, у нас вот работают женщины, где-то 15 человек, они вот полят, поливают, все вот они вот полностью как, целое лето вот с ранней весны и до поздней осени они здесь. Сейчас у нас в основном лес, как сказать, такой средневозрастной лес, где-то 50, 60, 80 лет такой у нас. Ну, у нас получается вот здесь вот в Оликольском районе у нас получается 46 тысяч общая площадь, от границы в Османском лесным учреждением. К нам же зашло пожар же. Тушили этот пожар. Получается, например, тушь и как бы обессилен перед как. Потому что пожарками заливали все это. И как бы она ветер такой, он махом как бы все это прошло. И сейчас, когда смотришь, когда облет делал, когда, например, проезжаешь, смотришь. Это у всех, я думаю, как у лесников, кто как бы это все равно как бы она. Потому что ты же помнишь этот лес, такой он был же как бы. А сейчас, когда приезжаешь, может там совсем другая этот. Да. Очистка когда будет все-таки? Это сейчас все будет подсчитываться. Это будет определяться площадь, уточняться площадь пожара, все это будет как бы и будет подсчитываться древесина, которая вся эта. В 2004 году у нас был пожар был тоже. В 2004 году. В 2004 году, да. Он был, в мае месяце он был. 3800 гектаров-то сгорело леса. Вот она сейчас, мы идем же, видите, здесь мы производили посадку лесных культур. Где-то самосев идет тоже, где-то, который сама вырастает, видите, самосев, она сама вырастает. Сосны. Это все высаживались сюда, с нашего питомника. В 2012 году здесь была посадка. В 2012 году мы сюда высадили, да? Это уже получается 10 лет, да? Угу. Так же вот? Да. Вот, например, 10 лет. Перепроверяем точку разбивки. Көмек берем деватыр, кезе президент болды ғой. Жаңа екі айда салып беріңдер деп айтты, Әуелкөл районының шетінде. Ол жерде халық келіспей жатыр. Болото, саланчақ, тұр. Ол шында да болото жер ма? Енді халық 40 жыл, 50 жыл тұрып отырғандар біледі ғой адамды. Енді біз ойлаймыз, газ келіп тұр, су келіп тұр, магистраль. Осыны тазалап осы жерге салуға болады ғой. Жоқ, ана жаққа салды. Ал сіздердің өтініштеріңіз ақша беріп, одан да біз үйімізді салып алайық па? Да, да. Да? Солай да болады. Или осы жерді тазалап салсын осы жерге де. Ойлап тұрмын, ертең шешерім. Или компенсация аламын, или келісемін. В Оликоле был там 3 варианта. Либо вы заселяетесь там в новые дома, либо вам компенсация там, мы там будем считать, как-то там будет это все считаться. Просто ничего не было. Такие, они, может, и согласны там жить, а мы не согласны, мы хотим здесь жить. Допустим, даже говорили на то, чтобы дайте нам деньги, мы сами построим, восстановим свои дома. Наймем технику, выгребем, наймем строителей, сами построим. Құжат бәрі өздеріңіздікі ғой, үйдің, иә? Енді документ пе? Иә, бар, бәрі. Иә, документ. Енді ана жақта жаңадан үй салып беріп жатыр, береміз деп жатыр ғой, барасыздар ма сол жерге? Енді бізде выбор жоқ қой енді. Амал жоқ. Қайда барамыз? Қарсы емеспіз. Енді пана жоқ қой, баратын жер жоқ қой. Мына үйде тұруға болмайды. Бұл үйде не паровой жоқ, не пеші жоқ.
қалай тұрамыз бұл үйде? Біздік еместен бұл. Мен жүретін уақытым жоқ, жүгіріп жүрмін. Біліп тұрмын, түсініп тұрмын. Но уақытымызды бөлсеңіз. Давайте біз сізге сұрағымызды. Алдымызда тұрған фундаменттің орнын қазып, жер қазба жұмысын бастап атырмыз. Фундаментный блоктан саламыз, мұнда ФБС дейміз. Фундаментный блоктары, да, бір үйдің алқабы, шеше 100 квадратный метр. Мұнда фундаментный блоктары әкеп атыр, бірінші үй бүгін бастайын деп, бірінші үй бүгін бастайын жұмыс. Алдында мұнда жердің дайындық жұмыстарын істеп жаттық. Міне көріп отырсыз, қаншама техник келіп атыр, 8 құрылыс фирмасы келіп атыр. Әрбір фирмаларға орындарын беріп, орындарын беріп, әр фирмаға бөлінді жұмыстары. Мына жерде қандай үй болатынын айтты. Мына жерде үй болатын, 5 бөлмелі үй болады, 100 квадратный метр, ішінде санузелі болады, туалет дейміз ғой, санузел, кухнясы болады, бөлмелі болады, кішкентай детский дейді ма, сол бәрі үлкен зал сондай болады. Мына үйлер енді сөзін шыққан қазір жаңа бағамен санағанда, кейбір 17-18 25 миллионға шейін жетеді. Осындай типовый үйлер ғой бұл, 100 квадратный үйлер. Яғни бір үйдің құны 25 миллион теңге. Жоқ, 25 миллионға может шықпай шығар, 17 миллион шығады. Ну, бұның ішіне кіреді, неге 25 миллион, ана салған қаржымыздың, ішінде қаржымыздың ішіне салғаны, анау су құрылысына келеді, электричество келеді, содан кейін газ да келеді, жол салады, соның бәрін қосқанда, бәрі қосқанда, общий шығатын сол 25 миллион шығады. Ана жақта халық үйім өртенген болса, мысалы менің, иә? Мен мына жерге келіп тұрғым келмейтін болса, мен қанша компенсация ала аламын? Оценочная стоимость бар. Независимый эксперт дейді ғой, независимый эксперт келеді, сіздің үйді оценить етеді. Оценить еткенде, мүлкіңізді үйдің оценить еткенде, ну, 10 миллион шығады. Айтады, 10 миллионға согласны сіз? Если согласие берсеңіз? Оған келеді ғой, 10 миллион. Да, келсе, жоқ, ондай разговор жоқ. Кеше әкім облысы, кеше планировка істеп кетті. Бұл жаққа келгісі келмеген адамдарға солай сөйлесіңдер. Біз, например, оценка істеп, 7 миллион болу, 10 миллион болу, осы 10 миллионға басқа жерден үй ана жақтың үйлерінің көбісі ескі ғой, ескі. Ол қаншаның миллионы шамамен? Шамамен айтқанда 7-ден 10-ға шейін ғана ғой, 7-ден 10-ға шейін миллион бағасы. Ал мына үйдің бір жақсы жері жаңа жерде. Жаңа жерде көшесі бүгін широкий көше болады. Сосын газы да мына жерге бәрінде әкеледі. Жол да болады, тас жол істейді. Біздің ауылымызда мінекі Аманқарағайда 85 үйді жанды. Озерныйда сол 6 үй, 91 үй ғой барлығы жанған. Барлық 91 үй. Енді ол 91 үйдің барлығы да көшіріле ма, ана жаққа салынып жатқан жерге 91 үй салып жатыр ғой. 91 үй салып жатыр. Барлығы келді. Аманқарағайда. Ана ой, Әулиекөлде. Анау жолдың көрген шығарсың. Ол жерде газ да өтеді, су да өтеді, газ свет өткізді, уже бір үйді по-моему, фундаментті салып уже стенасын қойып жатыр. Көрдіңіз бе? Иә, көрдік. Үйден бөлек ол кісілерге тағы қандай көмек көрсетіледі? Үйдің ішінде бәрі болады. Не болады ішінде? Иә, ішінде кухня салады, кровать болады, бәрі болады. Телевизия, оргтехника бәрі. Ішінде туалеті болады, ваннасы да болады, бәрі. Үйінің енді жартылай күйі өртенгендер бар, қора қопсы өртенгендер бар, солар уайымдап жатыр. Бізге енді көмек берілмей ма, ана жақтан үй берілмей ма дейді, олардың жағдайы қалай болады? Бірақ тоже көмек болады. Мінекей қазір айтып отырмын. Көмек қандай көмек берілді? Көмек болғанда қазір міне мана келді, тақтай келді. Сосын шеге келіп жатыр. Стройматериал полностью келіп жатыр. Профлис келіп жатыр. Соны көмек береміз халыққа. Стройматериал бересіздер ме? Конечно, береміз. Әлде ақшалай ма? Жоқ, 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 ақшада ештеме болмайды. Үй салып береміз орманды. Орнына келтіреміз. Әкім ретінде уәде береміз. Әкім ретінде уәде береміз. Жап жасыл қайыңдар, ақ қайыңдар бәрі кетті ғой, бәрі кетті. Жап жасыл еді әдемі, тамаша. Таза ауасы, бәрі келген адамдар бәрі қызығатын. Ой, қандай ауасы, тамаша, тамаша деп. Жоқ, бітті, кетті. Бұл біздің аталарымыздың алдында өскен нәрсе ғой. Бұл 400 ба, 500 жыл ғой, одан асып кетпесе. Қайда бұл? Сіздердің балаларыңыз көре алмайды ғой. Ой, көре алмайды. Енді ананың балалары көрсе шошиды ғой. Мына 15 шақырым жердегі наванежныйды көретін боламыз енді алып тастасақ.
Нам енді не істейді, алып тастай ма, жоқ әлде, қалай болады енді? Білмеймін сен. Бұны енді қалай не істеп, не істейді бұл? Өспейді. Аман қарағай, аман қарағай қандай тамаша аман қарағай деушет. Аман қарағай бітті, бітті. 15 жылда осылай ғана өсет, еккен нәрсесі. Арғатай қанша мынаның. Ауылдың аты сол үшін аталып еді. Солай аталған шығар. Қарағай деп аталған. Аман қарағай. Қарағай ғой енді мыналар. Бітті.